Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа ғасыр каналында «Қым сағаты» тапшыруының шираттағы шығарылышы. Бүгін студиябыздың қунағы, тарих фәндәре докторы, Татарстанның отқазанған фән үшліктісі, танылған профессор, археолог Фаяз Хужин. Фаяз абы, исәнмесез. Исәнмесез. Фаяз абы, біздің сүйікті тұқайыбыз заманында язып қалдырған, біздің милләт үлмәгенде, йоқламағанда хушығына киткен деп. Міне, бүгінгі күнде сіз шақсан өзіңіз бұл сөздердің актуалдығын нешік бейелер едіңіз, һәм бүгін тарихны, тіліні үйренерге мотивация бар мы, юқ мы? Һәм болса ни дәрежеде? Тоқай белән мен тулысынча келешәм. Милләт үлмәгән, ул йоқлаған деп тә біраз әйтергә мөмкин. Хәзерге заманға туры китереп, йоқлаған деп әйтә алмыйбыз. Чөнки соңгы вакытта, соңгы елларда безне ана шул йоқыдан уяттылар. Беренчедән алып карагыз 90-нчы елларны, аннан соң әкренләп инде йоқлап бара дигәндә генә яңадан берне торгыздылар. Безне торгыздылар менә шул тел мәсьәләсен күз алдында тотып әйтәм инде. Әмма ләкин безнең милләт 20-нче гасыр башындагы кебек актив җанлы тере түгел инде. Чөнки Советлар Союзы вакытында шул чорда аннан соң да бөтен безнең идеология әмма халыктан сарык көтүе ясауга юнәлдерелгән. Менә шушындыйра халәттә без. Сез алып карагыз. Договор Мәскәү белән төзелмәде. Әйме, бик теләсәк тә, бу безнең өчен бик авыр булды. Килешү сез калдык без. Һәм менә бу тел. Һәм бөтенсен күз алдында тотып, мин уйлаган идем инде. Мен әйтәм, бу сайлаулар вакытында нәтиҗәсе чыгачак әле моның. Юк. Шаклар катарлык. Әйме, хәзерге Ленинны югары җитәкчеләр үткәргән без яклыйбыз булып чыга. Ягъни мәсәлән, милләтебезне яңадан торгызып, җанландырып, уятып җибәрергә кирәк. Менә әйтәбез бит, без тарихта тарих ул спираль кебек, анда вакыйгалар кабатлана дигән теге фикер яши инде. Әгәр дә чын мәгънәсендә карасак, менә сез инде берни кадәр әйтеп киттегез, революциядан соң безнең милләтнең теге интеллигенциянең менә шундый күтәрелеш чоры була, әмма заманалар узу белән аны берни кадәр система инде баса, кыса. Шул ук 1990-нчы елгы вакыйгаларны карасак, милли күтәрелеш чоры, әмма ниндидер уяныш чыры, әмма ләкин аннан барыбер без артка шигенеп, система безне бары үзенең калыбына кертеп урнаштырды. Менә бу очраклыгына хәлме, әмма әллә инде бу менә бу процесс бу шундый күзәтелә торган әйберме? Менә дөнья карагыз әле чыннан да. Татарлар алар ни кадәр, ничә тапкыр, ничә мәктәбә тормышта аларны юкка чыгарырга тырышып карадылар, булдыра алмыйлар бит. Әйме. Спираль дигәннән, менә карагыз, безнең иң борынгы дәүләтебез, гомумән төрки халыкларныкы, безнең эра тикле барлыкка килгән әле. Сез уйлап карагыз, безнең эра тикле цивилизация, әйме. Ул дәүләт җимерелде, хуннарныкы. Ләкин дәүләт яңадан торгызылды, бусы инде төрки каганаты дип атала. Ул да җимерелде, ләкин яңадан торгызылды Кубрат ханның бөек Болгар дәүләте. Хәзер дәүләте, Болгар дәүләте, Алтын Урда, Казан ханлыгы. Менә барыбер безнең халык дәүләтле халык, чөнки һаман үз дәүләте турында уйлый. Заманалар икенче, бик үзенчәлекле вазгыят хәзер. Әмма барыбер, әйме. Бу спираль кашанда булса, әйләнеп кайтыр дисезме? Ул мәсәлән татарларның булмас кебек инде үзләренең мөстәкыйль дәүләтләре, әмма федерализм составында, Россия федерализмы составында татарларның үзләренең теге мөстәкыйль рәвештә хокуклары күбрәк булган, ниндидер берәмлек булып яшәүләренә мин ышанам. Барыбер эш шуңа бара дип уйлыйм. Чөнки менә булай итеп бөтен халыкларны бетереп, Ирак көнчыгышта да бер закон, Калининград өлкәсендә дә бер закон, алай яшәп булмый. Әкренләп
халықлар, милләтләр генә түгел, теге безнең татарлар, башкортлар, анда утмуртлар, руслар үзләре дә шушы нәрсәгә төшенә башлады. Димәк, регионнарга күбрәк мөстәкыйлек бирергә кирәк, бигрәк тә татарларга. Ягъни монда бөтенсен бер калыптан сөрергә түгел. Менә белүемчә сез һәр вакыт милли хәрәкәтне җанландыру яклы фикерләр әйтәсез. Әлбәттә инде без, мәсәлән, шул ук узган гасырның 90-нчы еллары белән чагыштырганда милли хәрәкәтне инде алай булыр дип шулай күз алдына китерү мөмкин түгел. Монда инде эш аларның лидерларына, җитәкчеләренә дә һәм бүгенге заман вазгыятенә дә кайтып кала. Шулай да сез аны җанландыруны ничек күз алысыз? Нинди формада ул? Һәм ни өчен кирәк бүгенге көндә? Җанландырырга мәҗбүр итәләр. Кызганычка каршы, менә мин укучылар белән дә, студентлар белән дә, укытучылар белән дә, галимнәр белән дә бик еш аралашам, әйме. Һәм аларның бөтенсенең бөтен күзәтүләрдән чыгып инде шул нәрсәне әйтергә мәҗбүрмен. Халыкның милли аңы түбән. Милли аңы түбән. Без әйткән булабыз, без татар фәлән, әйме, әй, татарлар килә дип җырлаган булабыз. Үзебезнең әле кем икәнебезне аңлап бетермибез. Менә шуңа күрә бик кат эшләргә туры килә. Мин моны әйткәнем бар инде. Тарихчылар бик зур роль уйнарга тиешләр менә халкыбызны милли хәрәкәтне яңартып җибәрүендә. Аннан соң башка төрле интеллигенция вәкилләре, сәнгать кешеләре, һәр кеше үз урында булырга тиеш. Музыкантлар, художниклар, менә иртәгә яңа күргәзмә ачыла Рәфкать абый Вахитовның. Аның бөтен иҗаты багышланган шушы халкыбызның тарихын күрсәтергә. Ягъни төрле юнәлешләп без бер кешегә һөҗүм итәргә тиеш. Аңа тарихын да өйрәтергә тиеш без. Аңа татар әкиятләрен, татар җырларын, татар музыкасын да өйрәтергә тиеш. Һәм башка яктан да. Менә шул вакытта гына без уңышка ирешә алачакбыз. Үзебезнең милли аңны үстерсәк, аха, менә бит безнең бабаларыбыз ничек яшәгән, менә безнең нинди горурландыру тарихыбыз булган, нишләп без шушы көнгә калдык, нишләп безгә үзебезнең телне дә өйрәтергә хокук бирмиләр, мөмкинлек бирмиләр дип. Халыкта зур сорау барлыкка килергә тиеш. Һәм аннан соң үзеннән үзе килеп чыга инде шушы максатка ирешүнең юлларын эзләргә. Менә бүгенге көндә кайбер сәясәтчеләр авызыннан еш ишетергә туры килә. Инде теге урамга чыгып ниндидер лозунгтар, үндәмәләр кычкыру заманы узды. Мәскәү белән булган үзара булган мөнәсәбәтләрне, мәсьәләләрне уртага салып сөйләшүнең башка юлларын, башка форматларын эзләргә кирәк дип әйтәләр. Менә шулык тел мәсьәләсендә, дин мәсьәләсендә, шулык тарих мәсьәләсендә дип әйтик, мәдәният мәсьәләсендә без федераль үзәк белән булган проблемаларны хәл итүдә тагын нинди инструментларга таяна алабыз? Беләсеңме ничек? Без бит сайлыйбыз. Демократик дәүләттә, демократик республикада яшибез дип әйтәбез. Әйме? Кызганычка каршы бу тышкы яктан ялтырауык кына. Менә карагыз, тел турында. Нинди вазият, нинди хәл килеп чыкты тел буенча, әйме, тел өлкәсендә. Без көтәбез, безне бит җитәкчеләр сайлап куелган. Итәкчеләр халыкның интересларын чагылдырырга тиеш. Халыкның нәрсә теләгәнен белергә тиешләр. Алар алдадылар булып чыга. Депутатларны алып карагыз. Думадагы депутатларны күз алдына китерәм. Алар региональный компонентны һәм милли компонентны беренче булып кул күтәреп алып ташладылар. Ягъни татар тарихын укыту тыелмаса да, ул инде законсыз санала. Шуңа күрә әлбәттә нәрсә эшләргә кирәк? Законлы юлларын канунга тутырып, туры китереп эшләргә кирәк. Димәк, менә шул сайлаулар вакытында бик иләк аркылы үткәрергә кирәк. Сез нәрсә эшләдегез? Ни өчен сорау бирергә кирәк хаманда аларга? Ни өчен
договорны, мәсәлән, знайту өчен артык тырышмадыгыз. Ни өчен безнең прокурор мәктәпләргә йөртеп, әйме, татар телен бетерде. Шуңа күрә, шуннан да уйларга кирәк, уйланырга кирәк. Билгеле сулларны кулланып кына әле нәрсәгә ирешеп булмый дип уйлыйм мин. Митинглар дигәннән алар да аның кирәк. Әмма бит шушындый закондар кабул иттеләр. Чыгып карасы митингка мөмкин түгел үткәрү. Әмма бу шулай ук дәүләт беренче чиратта үзенең мәнфәгатьләре турында уйлый. Бөтен нәрсә дәүләтне саклауга, дәүләт хакимият кешеләрен саклауга юнәлдерелгән. Халык турында уйлау юк. Менә шуңа күрә мин әйтәм, мондый нәрсә озакка бармый. Барыбер килеп чыгачак аның. Нукта куелачак, халыкның ачуы тышка бәрелеп чыгачак. Менә тел мәсьәләсендә шулай да татар теленең мәктәпләрдә укыт мәҗбүри укытылуына каршы чыгучыларның аргументлары, ягъни аның дәресләр саны күп, методиканың аксавы һәм нәтиҗәдә дип әйтик инде, мәктәп бетереп чыккан балаларның бу телне тиешенчә тиешле дәрәҗәдә белмәве, белүчеләр санының бик аз процентта булуы дип әйтик инде, әйеме? Бәлкем аларда да хаклык бардыр, әлбәттә, бик төпченеп карасаң, шулай бит. Аларда да хаклык бар. Шул ук вакытта, мәсәлән, телне яклаучылар, мәсәлән, тел кирәк, татар теле дәүләт теле булып калырга тиеш, мәҗбүри укытылырга тиеш диючеләр мәктәпләрдә, аларда, мәсәлән, менә шушы статус кагына кызыгып, алар эшнең нәтиҗәсенә игътибар итми башладылар түгелме? Статус кирәк, әйме? Статусны югалтабыз. Статус бар, шуның белән тынычландык түгелме без? Менә хәзерге көндә мин уйлыйм, әйме? Аның турында бөтенбез баш авырта бит инде. Бөтенбез уйлый аның турында, әйме? Ни хәлгә килеп җиттек үзебезнең дәүләтебездә, үзебезнең республикабызда дип. Урысларны көчләп укытырга кирәк микән? Бу минем өчен сорау, әмма татарлар син татар икән. Рус мәктәбендә булганда да аларны укытырга кирәк. Башкача бетәчәк. Халкыбыз юкка чыгачак. Аннан соң беренче чиратта татар телен белмәүдә балаларның гаилә гаепле дип әйткәннәре мин килешмим. Гаиләдә кухня теленә өйрәтәләр, урам теленә өйрәтәләр. Әйме. Матур әдәбият уку өчен, фән буенча татарча уку өчен барыбер кирәк мәктәптә алынган белем. Мәктәптә татар телен саклап калырга кирәк. Бу мин вакытлы шагына күренеш дип саныйм, әле ул барыбер калкып чыгачак бу нәрсә. Әйме, уйларга кирәк. Менә физкультура дәресе. Жер дәресе. Жер дәресенә мин каршы түгел. Әмма физкультура бигрәк тә атнага 4 сәгать, әмма бала чага укытучыдан сорап та тормый ул. Хаман жүгерә, хаман чаба, шөгыльләнә спорт белән, әмма мәктәптә физкультура укытучысы булырга тиеш, әмма ул башлыча дәрескә расписаниедә физкультура дип язылган булырга тиеш түгел. Шулай уйлыйм мин. Элек атнага 1 сәгать иде. Яшибез, Аллаға шүкір, физкультурасыз да. Мында тәрбия шарасы боларақ физкультурның кереклігін әлбәттә үйретерге тиешләр, оқушылар, оқытушылар, оқушыларға. Менә шушынды керекмеген фәннәр көп, көп. Қайбір мәктәпләрдә дин дәрісләрі анда нишіктір кере башлады. Дин культурасы манда нишіктір шылай аталып ертіләйінді алар нәрсәге, біздің бит мәктәп диннән айырылған. Саны башласаң, менә андай артық кирәк болмаған предметлар алар көп. Мұның турында Мәскәу радиосы да сөйлей, айырты каналынан да еш көрсәтіп тұралар, сөйләп тұралар мұның турында. Әйме, шулай тұрып, һәр хәлдә ғұмыр бойына татар тіліне орын табылды. Хәзергенә нишләптер аны мәсхәрәли башладылар, нигә санамый башладылар, предметка санамый башладылар. Алай кирәк түгел. Менә сез берничә тапкыр әңгәмә барышында искә алдыгыз, без татарларны менә гел уяттылар,
түртіп алдылар. Бізді уятып, түртіп, шулай тұрмасаң, біз юқаға талап зақырсы. Шулай түгіл ме? Бізді мәне нендейдер яңадан бір олғарыш, секіріш ясар үшін, бізге нендейдер шиттен бір мотивация керек. Нендей проблемасы бар. Түрту үшін кемдер керек? Элек бит біздің 90-шы жылларыны, элек типті айтып болды. Нендей лидерларыбыз өсіп шықты. Лидерлар, мен шулар бит уятты. Шулар біздің көзі бізді ашты. Шул уақыттан бит біз өзіміздің тарихымызды үйрене башладық. Хәм ғуммен, өзіміздің мискін милләт, әмі келешекте олай боларға тиеш түгілдегі бізді аңлата башладылар. Мен қазірде, мен қарайым, телевизорларында, газеталарында оқып барам, артық юмшақлық көрсете біз. Құрқабыз өз сөзімізді әйтірге, әймі? Мен сайлалар турында, яғни біздің газет бар әлі. Яғни бар мәдени жұмға құрық меші әйте алалар сөзлеріні. Қалған газеталарыны мен оқып татырмайым. Оларың керегі де оқ шүнкі. Олар біз білгенні язалар. Әмін мұнда да біз білген. Әмі оларың шықтыр бізіні ұяталар фикірін. Бізді ұйларға мәжбүйті. Әйе, ұйларға, алға барырға. Мұнда біргіне нәрсені іштеттіра керек. Закон қысаларында болсын, мен әшуші біздің тұрышлықлар. Законға тоянып, біз өзіміздің мақсатқа барырға тейіш. Мен әбі өттіл мәселесінде, яғни біз мәктеп системасын бірне қадар енді осызықладық. Юғары білім беру системасында, соңғы елларда, мәселен, біздің қозандағына, деп әйтек, юғары оқиыртларының оптималяштыру, деп әйтек, өзіңіздің қысқартулар, бірләштірулер, олар не дәрежеде өзілерінің құштырнақлар үшінде яқшы үшілерін үшілерін? Мені, сіз менің ауыртқан жерге бастығыз дегенде, Қазан Дәулет Педагоги Институты, әймі. Аны бет Милли институт, Милли университет деп атап болайды. Гәрші анда фәндәрінің көбісі, әлбәтті, русша ұқытылса да. Шынки андан ендедір мұна рух, ауры, милләт, милләтшілік аурысы бар еді анда. Мен бұл сөзіні яқшы мәңілді айтамінді, әлмі. Шыны құшып қойдылар, хәм бітірділер, Қазан Федерал университеті составында. Мені шулай ұлап ұтырғанда, менің көз алдымда Хаман тұра Фәнді Сафиулин әмі. Ол көп мі тұршып үрді. Хәм қазірде тұрша, Милли университет. Милли университет. Деге Мәхдиев әйтмішілі, нөжәлі енді шуны үйіштіру, ашып жіберу ауыр өзі біздің бай республикада. Милли университет. Анда да фәннәрінің көбісі ұқытылырға мүмкін. Рус тілінде, инглиз тілінде, башқа тілдерді. Әмі бірінші шыратта ол нәқ біздің институт болырға дейш. Анда башқа рух болырға дейш. Аннансын, татар мәктеплерін ябалар деп. Ұфтанавыз енді. Заманы шулай, аңсы да керек. Мен ауылар біте, аңсы мақсус үшіленген нәрсе деп қабыл ұйтам мен аны, ауылар біте, ауыл бітті колхоз біткенінен. Колхозыны бітіру керек еді ме? Қайбір республикаларда, қайбір үлкелерде бар біт колхозлар, сафхозлар. Бар. Әміз бүтінне бітірдік. Колхоз бітті, үшсізлік, ауыл бітті. Ауыл бітті, мәктеп бітті. Мәктеп бітті, милләт бітті, мәдәниет бітті. Міне қазір мен бүйік нұғатып бір кітап үстінде әшілейм. Мен ұқыған Бегеш орта мәктебі, Бегеш орта мәктебін біздің Фәннәр Академиясының бірінші президенті Мансур Хасан Шасан бітірді, әймі. Шул мәктепке 125 ел. Әлбәтті, аның тарихына бағышлап, нендедір бір кетап шығарыға керек, әймі. Шақлар қатам, шақлар қатам. Аның алтын шыры бар еді бит. Мәш ол 70-80 жылларда 620 бала оқиды. Бір еліні, үшінші ел, 32 балаға қалды. Қазір
тағын бір мәктеп білен қошып, аны 62-ге, 63 мен ашқу шама қазір, әйме. Утырып еларсың. Әбет, не қадар, ну, бұл фажиға әйтірге керек біздің татар үшін. Хәм шында да бет әлі рус тілі деп, қайбір пәлінәрін русця ұқытырға керек деп, тұрышалар енді. Білмейм нәрсегедір. Мен ашынды ауыр нәрсе. Әбет ол мәктеп бүтін нәрсенің негізі. Файза бі, сіз ғалим бұларақ Алтын Орда, Бұлғар шыры, Қазан халығы шырын, айыруша тинәнтін үйренген ғалимларымыздың, шахыстарымыздың бірсі. Әйтіңіз әлі, міне шушы шырлардан деп әйтейік, біздің милләт үшін ең фажиғалы деп әйтейік шыры. Қайсысы болды? Менің бұл шахсен өзімнің фикірім, әйме. Міне, соңғы жылдарда бигрәк тә татарлар мы без, бұлғарлар мы деп бәхәстәр қуып кетті бит инде, әйме. Міне, мен күрәсіз бұлғарларының біз біләбіз инде ике дәулетін біздің білән бәйләнгән. Бірінші саның 7-ші ғасырда нашыл Кубрат хан дәулеті, бүйік бұлғар деп үртәләр инданы. Аннан соң Идел Бұлғарстан дәулеті. Идел Бұлғарстан бит ол бик зур территорияны биләп торган. Аны кішкене генә деп күрсәтмәкче булалар, алай түгел. Хәзерге Татарстан, Чуваши, Ульяновск өлкәсе, Самар өлкәсе, Пенза өлкәсе. Менә 5 республика һәм өлкәне ул берләштергән. Аннан соң карагыз, аның үсешен ул Бұлғар цивилизациясы деп аталырга хаклы бит инде, әйме. Билернигене аның шәһәрләрен билер булар, Бұлғар сувары, Жүкәтәү һәм башкалар, һәм башкалар. Менә мин уйлыйм, шул Алтын Урда дигән нәрсә булмаса, татарлар килеп, Бұлғар, монголлар келіп, бізні басып алмаған шырақта, біз нешерек ешәрбіз екен, ешәген болыр едік екен. Қазіргі тарихы біз нешерек кетер екен деп те ойлап қоям, әйме. Шоңа көре, нешік кіне әйтіне бары бір бетінде, шушы матур ғана ешәп, шешек атып, ешәген дәулетіні татарлар жемеріп ташылады. Татарлар деп әйтмейді, монголлар жемеріп ташылады. Шыңғыс хан, аның ұнықлары жемеріп ташылады, әйме. Міне ол бары бір фажиға. Нешік кіне әйтсең де, әйме, аны қазір артық нетмәске тұрышалар. Міне татар яқлылар, Алтын Орда яқлылар, Шыңғыс ханға хәйкәл қойық деп ерушілер. Әмі бұл фажиға. Шынки бұлғарларының суверенитеті юққа шықты. Бұлғарлар бек зағиф хәлде қалдылар. Аннан соң ярар, Алтын Ордада өсеш. Аллаға шүкір, бір шыр болды шындай. Әмі ол өсеш 50 елдан артыққа созылмады. Аннан соң кетті соғыш, кетті талаш, Алтын Орда бітті, һәм Қазан ханлығы. Енді әйбәт кіне яшай башлағанда, мына ұрыстар келіп шықты, әйме. Мына шул икінші біздің фажиға, ансы бізге яқынырақ фажиға, һәм ансы қорқынышырақ біздің милләт үшін фажиға болды енді. 1552 йыл. Шынки, мына ойлап қарасаң, башта алайық, хәзер бит шулдай біздің енді өле тұрған заманыбыз, қартая барған сайын. Қара мен әйтем, мына Түркі татар цивилизациясы, Бұлғар цивилизациясы бір күн ішінде жоққа шықты. 1552 жылының 2 октябрында біздің Қазан рус шәһәріне әйләнді. Бір күн ішінде бүтінсін өтіріп тірділер, таратып тірділер, ана Қабан көлі бойына ішкі татар бестесіне қазір құлылар. Міне бит, әмі Аннан соңғы шырны әйтіп те отырмаймын деп. Бигрәк тә 17-ші ғасыр әйме біздің тарих үшін. Ну, бізде шундай күш, энергия болғандыр көресің енді. Әйтәм бит татарларына, "Йоқ, тез генә сытармын" деп ойладылар да, болмаячак ул. Болмаячак. Шуңа күрә мен хәзер деген оптимизмга күчә башладым. Әйме. Менә Пётр 1-ші заманында язылған кул язмаларда Бұлғар шырында 70-ләп Бұлғар жерлігінде 70-ләп тарихи истәлік ұрыны хайкәлләрі бар дейілген болған. Бүгінгі күнде енді дұрыс болса шуларының ұнысығына сақланып қалған. Енді міне бұл соңғы елларда біздің Бұлғар музей тұйылығында оларыны яңарту һәм халыққа қайтару сақлау бойынша көп іс ішленді. Әйтіңіз әлі, міне ұл тарихи еткерлер деп әйтейік. Олар
бу халық үшін артық шумартылып, ялтыратылып бітмеді ме? Олар өзлерінің еліктен қолған тарихи түсмірлерін не дәрежеде сақла қолалдық біз олар? Сұрау бек дүрес қойылған. Біріншіден, мен археологларға бірінші шыраттаймы, мен Темир Шарипович Шаймиевқа шул қадар рахметлі. Бұлғарына көтерділер. Бұлғар бет ол татар халқы деген сөз. Бұлғарына көтеру татар халқын таныту бүтін дүнияға деген сөз. Әймі? Неше ел ішінде? Бір 5-6 ел ішінде қаты ішіленді. Қазу ішілерді өткерілді. Хәм ең әхәмиетлісі әлік білгілі болған тарихи еткерлерге әйтіре керек, архитектура істеліклеріне. Аннансың, яңа табылғанларына, олар яңадан тұрғызып көйділерін. Реставрация өткерілді, реконструкция өткерілді. Археологларының претензиялары әлбәтті бар. Артық ялтыратырды кібік тұйыла, әмі әліге әлі тәңкеттәмеші тұрық аны. Ең мүхеймі шул, әмі, мұна жүрде аунап ятқан, кіші де ұқтибар етмейтірған қарабәлер... Қадірсіз жатқан. Әйе, қадірсіз жатқан қарабәлер қазір бізнің файдаға үшілей. Мен шол текілі шатланам. Ел сайын бет, қатырым елғышмасамынан 550 мүң кіші өзіңіздің әлі ол шет елден келген кішілер, Россияның башқа түбәкілерінен келген, өзіңіздің татарларғына түгіл, оларға шақ қатасы да түгілінді, олар келірге тейшілер. Руслар башқа шет ел кішілер бет келіп, шақ қатып кете әймі. Ол бет, мұна, дұрыс қазірде, мен нәрсе айтмек шедім, шет елге шықсан, татарлар білен қазақларына, Татарстан, Қазақстан деп нете башылары еді, бұты башылары еді, әймі. Қазір бек сирек антын нәрсе. Біздің Татарстанны білерлер. Әгер де болғар болмаса, біз шул келіш қала едік. Аннан Свияғы, Зия шәхәрені, Зия Утрау, аңсы да бек кереклі шай болып шықты. Әбіларының екісі де башланды Қазаннан. Әгер де Қазан кіремінде қазулар алып барылмаса, әм Қазанға мінгеліғін өткеріп болмаса, әлі түктімалдан деп әйтірге бұлғарға тұтынмас едік. Қазан көрсетті үрінек. Шулайда, Фаяз абы, сіз археолог боларақ, сізге реставраторлар білен, архитекторлар білен, еш бәхәске кірге тұр келемі. Хәм сұңғы сөзіне шулайда кем әйті? Археологларының сөзі үстін болып шағамы, әлі реставраторларының қымы? Әлі бұшының башында тұрушыларының, жетекшілерінің сөзі ме? Жетекшілерінің сөзі. Қызғанышқа қаршы үстін болып шыға әймі. Екінші ұрында реставраторлар. Шынки алар жетекшілерін жақылап шығалар. Әбіз біраз бәқәс кәкіребіз. Сіз жиркішілер, жиркішілер. Біз бәқәс кәкіребіз олар білен, әймі. Олар білен мет бәқәсләшіп бұла. Мен Темир абы білен, мен Темир Шарипович білен енді, әймі. Ол әйткен кәгіне ләбәйк әйтіп тұрмайбыз. Археологлар білен көбірек үшілейінде Айрат Сетиков, біздің институтының директоры, әймі. Нешіп, өз фикірін әйті. Қой бір шақта компромисс фикірге келеміз, қой бір шақта енді ярар енді, аның шабылсын формасынан тарақ кете ол әймі. Әмі нәтижесі әйбәт, шол, нәтижесі әйбәт. Музей тұйылықлары дегеннен, біздің бейті музей тұйылықлары Бұлғар біләңгін әшікләмей, Кремль біләңгін әшікләмей. Хәм бік ұзақ еллар, енді ялғышмасам, 50 елден артық қазу үшіләрі алып барылған бізнің Билер музей тұйылығы да бар. Ада. Міне, ол нешіктір міне көзің ұнынан шеттерек қолды түгіл ме? Хәм ялғышмасам, анда бетінде бізнің қора археологлар дейбіз, олар да аны шоқты таладылар, хам талайлар болай. Міне, маңа нешік шек көйер ма? Аның үшін біргіне үл бар. Қазу үшілерін яңадан кенейтіп жіберге керек. Біз анда қазыған болабыз, ел сайын. Ел сайын қазыған болабыз. Елік бет қазы үшілеріне ақшаны дәулет берейді. Қазір анды нәрсе юқ. Сіз ұзақшағызға қазыйсіз болып шығамын? Юқ. Біз қазыйбіз керек жерде. Мәселен, қайда түзіліш бара, қайда ел салалар, қайда жимірлі. Міне шындағына біз қазыйбіз. Әуіл мәселен,
жимирилген урын миңа керек түгіл, менің фәнни интересларымнан шиттерек тұра ол. Миңа керек билер, әбилер жимирилмей. Анда біз студентларың практикасын үткереген болабыз. Ол практикаға, ол бет мәжбүрі оқу программасына кіртілген практика, әлік бізге мен студент уақытта әлі күнге бір сум ақша берелер еді. Бір сум ақшаға яшерге бола еді. Плюс әлі 20-25 сум шеген ішінде түрілер еді. Әхазір күнге 50 сум түрілер. Яғни, сен оларын бір ай үшлетірге тейшекен, аңа оларға ақша бір студентқа 1500 сум. 1500 сумға бір айда Бұрай яшап бұла ма? Шыға көрі біз енді аның есімігіне қазу енді. Өлік бейік зұр, қатырылдым, мұна білерінің ұртасында иқтибар теші көп мұ, қышқырам көп мұ, язам аның тұрында. 10-ші ғасырда түзілген бейік зұр мәшет ұрыны. Ол бейт біреуіне. Бұғардағы мәшет бейті 14-ші ғасырынықы, 13-ші ғасырының ақыры. Мұнда шол қарабә қәлінде ята. Әуіл біз мәшетіні 2 ел ішінде қазып шықтық. Аның 3000 квадрат метр шамасы, аның территориясы енді, мейданы еді әймі, 2 ел ішінде қазып шықтық біз аны. Қазір біз башладық 15-ші елдамы, 16-ші елдамы енді, кішкенегінден бір раскоп. Аның мейданы 300 квадратный метр. Шоны енді 3-ші-ме, 4-ші ел қазығыз. Міне, Сіз бік дүріс әйтәсіз, ол менің үрекке бік театрған нәрсе, бұлай қалырға тейшті өл. Шәтін жолда келешекте әлі... Дүнияда білер кібік шәһәрлер бік аз. Фаяз абай, мені бірі қайдар тағын йылларына сөйтіп артқара қарасақ, Қазанның мен йыллығын расылаған, ізбатлаған шырларда, іште қалуымша Мәскеу ғалимдәрі Нің бектізгіне Татарстан башқаласын Мәскеуден шулай үлкенірі кетіп көрсеттесілері келмәді кебек. Бұ, мәне, мен еліліктің өткәрі ұл шырдағы біраз шындай бұтал шығырақ, шырда ердәм етті ме, хәм сіздің құлығызда қаршы келі олмаслық, оны расыларлық неге дәлілләріңіз бар еді? Бірінші табылдықлар келіп шыға башлағашта, анашыл 11-ші ғасырға мен еліліктің көрсетті отырған табылдықлар келіп шыға башлағаш, біз ойлап, кенешіп, мен өзімді шынды фикірді едім. Рафаэль Хакимов құшылды, башқалар құшылды мұнда. Мәскеу әм Санкт-Петербург ғалимнәрі білән үшлерге керек дейін фикірге келдік. Өзі біздің бүтін Росси археологларын. Шит үлден, 20-ден артық үлден шақырдық біз археологларыны. Ел сайын, бір елінің әтті, 2 тапқыр қалғара конференциялар өткердік. Бүтін үсі, қарағыз, текшірігіз, әм башқалар, әм башқалар. Шыңа көре, мұна біз бұл фикірге, Қазанға, мүнгелік деген фикірге, біз ертіп бардық, әлбәтті. Бүтін археологлар жәмәғәті, жәмғияті бірге келді, әйтірге керек. Шыңа көре, қазір, Аллаға шықыр, мұна ұл проблема қәл итілген деп саналайынды. Қой бір кішілерге келгенде, мен журналистар деймім, қазір бейт интернетта язалар енді, әліндіне, кім нәрсетілі, шоны яза. Қой бір шақта бұ мәселе қалқып шыға. Әмін аларға жауап бермейм. Шынки фен кішілері болса, өзімден бір дәрежедегі әймі археологлар болса, әлі мәселеге яңан айлан да қойтырға мүмкін болыр еді. Әмінде бары сөз үшін ғын әйтілген сөзділер. Әйі, сөз үшін. Күнне шуымы анда, анды нәрседе бар бейді. Неша біздің шәр шуай формасында. Фаяз абай, мені тарихны шәхісілер яза, шәхісілер білгілей деп әйтілер. Сіз мұның білен келешесім екен. Шолық, мәселен, Петр бірінші, Әбей Патша, Наполеон, шолық Сталин заманында, олар ұрнында башқа шәхісілер болған болса, ұл шырының тарихы башқа ша болған болыр еді ме? Мен шолай өлім. Шәхістен көп тұра. Шәхістен көп тұра. Әлік біз нешіктір аларыны 50%-қа 50% деп
қорап келерге тұрышты, қаймы, марксизм-ленинизм тәғлиметі бойынша, шәхіс сәм халық массысы деген нәрсе бойынша. Қазір, мен әйттім енді, сұңғы елларда бігірек көрініп тұра бетінді. Шәхіс бірінші шыратта, ол нәрсе тілі, шоны үшілі. Қалық аның артынан бара, қызғаншыға қарсы, дүріс елден да... Бұл бігік дүріс фактор мекен, қам бұл құрқыныш елді көл мекен, шәхіс кәгіне, бір шәхіс кәгіне тояну. Әнішіне, бұл құрқыныш ел, бұл құрқыныш ел. Біз дүріс елден барабыз деп өлейсіз ма? Міне қарағыз. Бізді сәнағат деген нәрсе бітті деп әйтірге бола. Әймі? Ең сұңғы орынларда бюджеттан ақша бөлі нәрсесін көз алдында кетірем мен. Мәғариф, медицина, әм фән. Әлар бірінші болырға дейір. Медицина, мәғариф, біз барымызда ұқытушылардан келіп шыққан. Әйтерге керек. Оқытушылар бізні күші асаған. Әймі, сәлеметтік барымызға да керек. Фән, қазіргі алғарышыны фәнсіз көз алдына кетіріп болмай. Юғары технологиялар заманы. Біз, мұна, үш үлкеде де бүтін дүния иллер арасында жауыштырып қарасаң, артта барушылар әретінде. Мұна, сіз Татар ханнары, Қазан ханнарының хайкелерін куырға керек деп әйтесіз. Мұна, енді олардың сүретлері йоқ, бір кім көрмеген, білмеген юзге күшілеріні, шәхісләріні, нешік тұрғызырға оларының түс қиефетлерін, әм ұл қайкелер қойда орналарға тешті білесіз? Бұлар енді рәссемлерге, скульпторларға берелі тұрған сұрау әймі. Әмі, мұна шол шәхісіні үйрене башласаң, менім кебі хисті күшілер беталар, әймі, үйрене башласаң, сенден ендідір шол шәхістің образы туа, әймі. Мәселен, Құлғалин ясап қойдылар. Хейкері де бар, әймі. Ана бетінде фотографиялар йоқ, бір кім? Әйе, фотографиялар йоқ. Көрмеген рәсімлер йоқ. Рушан абы Шамсеттенов, әймі. Бүтін Қазан ханларын, бүтін Алтын Орда ханларын ясап шықты. Хәм біз аңа шанабыз, мен татар тарихы бойынша дәрістіклер язам, әймі, 5-6 класслар үшін. Оларға мен бүтінісін кіртіп бітердім. Шынки баланың хәтерінд Шулайда, бұл бетінде бар бір ойлап табылған сүрет деп әйтірек. Ойлап табылған сүрет, Сүйінбекенде көз алдына кетіреміз бет. Көп мү күші ясады ана Сүйінбекенде бүтінісін, бұл бізді кедеп қабыл етеміз. Қабыл етудегі нәтігіл, қазір мұна милетіні сақлап қалу үшін, әйтем бет, милли үз аң тудыру үшін, бек яқшы сұрау бердігіз, Оларыны көрсет әді білірге керек. Бүтінісі китап ұқымай, тарихи романларда ұқымай, киноларда қорамай, әймі. Үргенде, ұрамда, хейкеллерге иқтивар итерге мүмкін кім хейкелі бұл? Менім қиялым енді ұл. Хәм телевизор қараушыларда қаршы келмес, менім білен ризалашырлар деп ойлайым. Мұна ғымлар шырынан башылап, Атилла, бүтін дүнияда білгілі біт. Шит үлді, күнбатыш Европада бігіректі аны құрмет етелер, опералар язылған. Кубрат хан, Кубрат ханға хейкелді құйылған біт, ұғыса Украинада, нәрсеге ол хейкел Украинада бір қарағанда. Йоқ, бұлғарлар, түркі қалық Украинларының келіп шығышында қатнашқан біт. Әнішті бізге қоймасқа, әймі Алмушқа, Ибн Фатланға, Алтын Орда ханларына. Оларда бізнікі, қазір, Қазан ханларына. Хәм бұларының бен бүтінісін көз алдында кетірем біләс мұқайда. Елік Кремль янда дегенді, манда мен көз алдында кетіріп қарайым да, йоқ, анда түгіл екен. Менгеллық паркі бар бейді. Үзекте, әлі ол бұл шайтырға керек, ағашылар дағында өсіп жетмеген. Мұна шында бұлса, нендер бір аллея. Бірсіне бюс формасында, екіншісіне зұррақ әйкел формасында. Ұнасын біт қарағыз енді, бізнің бүтін үлікі өтірмұшы біз дала білен, бейленген, күшме қалықлар біт біз. Әмі бір атқа отырған
ханыбыз юк. Башкортлар молодцы, она салат нишек эйвет көріне, салат илайып. Біздің бет Қозан ханларының, деп айтек, сүйеклері 40 жылдан соң қабат жерленді. 1957 жылда олар қазып алынған. 4-10 жыл ішінде олар үйренілді ме? Олар бұш тартмалардағын айаттым. Нешін олар ұзақ уақыт шулай отырға мәжбір болды? Мұнда аны сәбіплері көп, әйме. Біріншіден, 1977 жылда табылды. Шынан да шулай уақыт өтті. Әлі қошаңына кібік 77 жылда табылды, һәм алар ол вақытта Қазан ханлығы, һәм Қазан ханлары турында язырға ярамейді. Ярамейді. Бірінші тапқыр Альфред Хасан шаның турында ол қазыды бет 77 жылда, Альфред Хасан Шаликов, әйме, язып шықты, мына бұл өзгер жерлері келгешінде, 94 жылда хәтірім ялғышмаса. Бәлкі әлігірек дедір бірінші, 90 жылдарының башында. Һәм бірінші мүмкіндік келіп шығу білен, 94 жылда біз қазы үшілерін башладық Кремльді. Мұна иқтибар етті рәхметаңа Рафаэль Сибғатович Хакимов. Нишәп алар онап ята, тузан жиып ята, біздің хранилище да енді, подвалда деп. Біздің бір егітіміз Илгизер есімлі антрополог Газимжанов Илгизер өзінің іптәшілері білен, коллегалары білен сөйләшті, һәм аларының баш сөйеклерін, сөйеклерін көмен текшіре башладылар. Бик яқшы еттіріп, баш сөйегін бойынша білгеш баш сөйегін текшіре, тішілеріні айрым текшірелер, қолларыны, башқаларыны бөтін үсін текшіріп, міне аларының скульптурный портретларын ясадылар. Ол 99%-ға яқын. Яқын. Теге, өз шын барлыққа енді. Ясадылар. Һәм біз шушы материалларыны құлланып, анасын, мина тапшырды енді Рафаэль Сибғатович, нүкім болған, нендей ханлар алар, өзегізін, фикерігізін әйті алмасыз мекен деп, мен болған шығанақларын үйрене башалып, шуай тіріп, біз бір китап шығарып та қойдық. Мавзолей Казанский ханов деген китап шығардық. Аннан сын, енді мүмкіннік табылса, мен әйтем, нешіктір, мұны бет қазырға, дәуам етерге керек, шынки бұл шырақлы рәуіште табылған зират болды, мавзолей, әйме, аның бүтінісі әлі қазылып та бітмеген еді. 2004 жылда, 2005 жылда, енді Кремльдәшілеріміз түгәлейбіз деген шырда, бізге бұл мавзолейіні толысынша қазып шығарға мүмкіндік болды. Әмі біз бары бір тыныш жатсынлар әлі деп, аларыны қазымадық енді. Біз біле, біз қойсы жерде көмілгенлер Қазан ханлары, әмі 6 Қазан ханы көмілген анда. Материалларыны біз үйренуіні тұқтатмадық. Біріншіден, шында проблема келіп шықты, аңсы аңлашыла, ол подвалда ятырға тегіштігіл, ана өздерінің мавзолейларында түрбәлеріне орнаштырылырға тиеш. Аны Аллаға шүкір, ұзған ел, енді бір ел бола жерлері ясадылар енді. Береза хоронение, көміп қойдық біз аны, Аллаға шүкір, әйбәт еттіріп кіне. Қазір, мұна, бұл ел болмаса, келесі елға басылып шығар деп өлейбіз. Шушы мавзолей тересінде қозылған ішлерің нәтижелер турында. Мавзолей Казанский ханов деп атарбыз манда, нешіктір атарбыз китап әзірдерге болайынды. Материалар тупланды, қазір моторлысығына қалды. Әм біз аны екі түрлі варианттәшілерге өлейбіз, ұлшылай керек те, біріншісі аның толырақ болайынды, ұқырға қызық болмай үлфен үшін, бүтін материаллар, әм екіншісі ғади халық үшін популяр. Ұл керек, бек керек деп өлеммен. Міне, ғади халық үшін популяр дегеннен өзек каналларда Золотая Орда, Алтын Орда фильмін көрсеттілер, сериал. Бір икі атына барды ол.
Аны түрліше қабыл түшілер болды. Кімдер бұл татар милетін яуыз, жануар етіп, ертқаш етіп көрсеттілер деп. Кімдер менің тарих білен бұл фильмің бүтіндей қатнашы мүнесебеті, ұртақлығы йоқ деп фикірлерін жеткірілер. Сіз неше көлесіз? Міне бұл фильм, гәрсе фильмнің башында титрлар білен бұл тарихи фильм түгіл, фэнтези деп берілсе дейінде, еймі? Нешін чүрілген әм тарихи ұртақлығы болмағашынан ни дәрежеді аның әхемиеті? Сіз неші көлесіз? Аның біздің үшін бірінде әхемиеті ең татарлар үшін. Мен аны қарамадым. Мен көмімен тарихи фильмларына, әгер де аларыны ұрыслар ясы екен, біздің... Башқа милет күшісін бетін? Бізге бәйләнгенірек, бізге қағылышларын қарамым. Шынки нервыма шыдай алмым мен. Ол турдан туры татарларыны мәсхәрілеу, аларыны күлу. Алардан күлуге қайтып қала аларының бұл үшілері. Теге ұқыдым аның турында, қараған күшілер язып та шықтылар. Аны әймі, мен айтам, яры әлі қарамағамын дейдім. Ол шыннан да татарыны көтерірге тіліп фильм шығармас енді. Россия режиссерлары әйтерге керек. Шыңа көріп, алданық біліп тұрдым. Нәрсеге мен нерваларыны қақшатып бітірге мұны дейп әймі. Әйтіңіз әлі, Фаяз абай, сізнің ішігізіне дуам етатырған еш білгішілер бүгін бармалар. Міне Россия Фәндер Академиясының бір мәғлүметін оқырға тұры келді. 2013 жылда ақыллы башлар деп әйтігенде Россиядан шындай 20 мен кіші кеткен болса, 2016 жылда 44 мен мен шындай үмітлі еш білгішілер шетілге кетіп барған. Кетіп бару дуам етеше әл ол. Әгер де біздің ел шушы қәлін де қалса, шушы сәйесетіні алып барса, мен әйттім енді, ең жоғары кішіден тұра, шәхістен тұра, біздің елінің келешегі. Кетіп баралар, нешіп кетмесіндер. Шынки мұнда мүмкіндік йоқ. Бүтін яқтан да, яшлерге, яшлер өзлерінің қазір қадырын біле, бізгіне кішін патриотлар. Ұшқашлерге. Шулай өтті дейінді ғымыр. Шулай өтті дейінді. Міне ол яқтан мен бәхітті деп әйт алам, әймі. Біріншіден, археология институтының директоры менің шәкіртім. Мен мұна бек мақтанам да, ғырланам да, әймі. Аллаға шүкір дейм. Хәм ұрта ғасыр археологиясы білен шығырләнуші археологларын көбісі менім шәкірділер. Аңсы да әйбәт. Но, ләкін дегендер сәкіліп шығамында. Мәне ұл шәкірділерімнің шәкірділері болырым екен. Аңсы проблема. Мен студентларыны білем. Алар білен шығырым. Оларының ниетлерін, қиялларын... Алар археология бит ул яшшақта романтика инді. Ұшақ янында отырулар, жырлап, табиғат құшағы, күтілмеген табылдықлар. Әлбәтті, әйі, әр минут күтіп тұрасын енді алтын табылмас мұ деп, қазина келіп шықмас мұ деп, шушын дейінерсе. Шуңа алданланып, әлі алар жүрейлер. Аннан сұғы енді көре башлаға, шәймі археолог үші ол бек қотлаулы үші. Бек қатлаулыш. Көп ұқырға, көп білірге керек, көп ерірге керек. Көп қазырға керек. Көп қазырға керек. Әймі, үрттан, хаман, шетті, яшарға тұры келе, жәй, отпыскі вақты кішілерінің, әймі, біз экспедицияда олады шол. Біздің археологлар, ғадатте, декабрда, хам, январда ял етелер. Біз шоңа көніккен енді, бізді ұсырап татырмыларын, барып шағарып жіберілер отпыскыға. Қазірге яшылар мұна аңа риза болмастар деп өлім мен. Әмі үмітлілері бар. Бұлырға дейш. Шүнкі сенің дәуамышың бұламы мәселесінде сен өзің бірінші шыратта түп ролына ойнайсың. Сенің кібік бұлырға тұрышсыңлар. Сен аларын тәрбиелерге дейш.
Мен мен аспирантурага кабыл итер алдынан яшларына плюсларын да минусларын да санап чыгам. Дускайым дим акшаягынан да әлле нәрсә түгел, әмма бик кызык моментлары бар. Эми командировкага йөрүләр, хәзер китте инде чит илгә йөрүләр, эми үзенә күрә кызык бит инде. Һәм гомумән археология ул нидер ул сирле. Хаман да сирле булып кала. Менә мин ише шим дә археология дип ярты гасыр була торган дип ашым килмәгә. Әйе, була да инде. Ну, нәрсә эшләдем инде дип уйлап куям кайбер чакта. Хаманда проблема, хаманда проблема, хаманда табышмак. Шул кызык. Әгәр дә син проблеманы шешеп тирәсең икән, нәрсәгә яшәргә? Әмма, значит, фәндә бу кирәк нәрсә түгел инде мин, мәсәлән, фәндә. Археология шулай, теләсә кайсы фән, аны мин гел кабатлыйм. Бер проблеманы шешәсең, икесе килеп чыга. Аның кызыгы да шунда. Фаяз абый, тапшыруга килүгез өчен зур рәхмәт. Бер җирдә шундый юллар бар бит, җир астында юллар юк дип. Әмма ләкин менә сез җир астыннан юллар табып, тарихны ача торган кешеләр. Сезнең сөйләгәннән соң минем әйтәсем килә, җир астында археологлар өчен юллар бар икән. Һәм бу юлларыгыз да сезнең һәр вакытта ачышларга бай булсын. Һәм безнең халкыбызның үткәнен тамашачыларга, безнең халкыбызга тагын да байырак итеп, матуррак итеп күрсәтә торган фактлар табылып торсын. Рәхмәт сезгә уңышлар эшегездә. Ишан булыгыз. Амин, шулай булсын.